Баршаңызға сәлем. Дәрігерлер абрикос ең пайдалы жеміс екенін айтты. Пайдалы ақпараттарды жіберіп алмау үшін подписаться батырмасын басыңыз. Жазғы уақытта адам ағзасына ең пайдалы әрі қажетті жеміс абрикос деп атады дәрігерлер. Айтуынша, абрикосты күнде жеп тұрсаңыз, көптеген аурулардан арыла алады екенсіз. Мамандар абрикосты жүрек қан тамыры аурулары мен бүйрегі ауыратын адамдарға күнделікті жеп отыру керектігін айтады. Сонымен қатар, жүкті әйелдерге абрикос жемісін көп жеуге кеңес береді. Абрикос аз калориялы және пайдалы витаминдерге бай жеміс. Ол холестеринді азайтып, ағзаны артық нәрселерден тазалайды. Диетологтар да артық салмақтан арыла алмай жүргендерге абрикос жеуді ұсынады. Одан бөлек, абрикос адамның көңіл күйін көтеріп, қобалжуды азайтады екен.